Соңғы жылдар осы жылу беру маусымы тақырыбының бөлінбес бөлшегіне айналған көмір жетіспеушілігі мәселесі кейбір өңірлерде биыл да қайталанатын сияқты. Шығыс Қазақстан облысында әлеуметтік нысандарға қатты отын әлі жеткізілмеген. Көмір тапшы болғандықтан тұрғындардың оған қолы жетпей отыр. Көмірмен уақытылы қамтамасыз етпеген үшін облыстық энергетика басқармасының басшысы тәртіптік жазаға да тартылды. Бірқатар аудан және қала әкімдері де жылыту маусымына дайындықты дұрыс жүргізбеген үшін сөзге қалды. Өңірдегі өз тілшіміз Берік Көшербайдың бейне материалын бірге көрейік. Өскеменде екі үлкен көмір қоймасы бар. Екеуінің алдындағы жағдай жаздың ортасынан бері міне дәл қазіргідей болып тұр. Көлік жүргізушілерінің айтуынша, олар көмірге деген ұзын сонар кезектен көз ашпайды. Себебі вагонмен әкелінетін қатты отын барлығына жетіспейді. Көмірге қолы жетпеген жұрт таң атпастан қойма жағалауға мәжбүр. Көмір жетпей бос қайтқан күндеріміз де болды, дейді тұрғындар. Өңір халқына осы қыста барлығы 1 миллион 21 мың тонна қатты отын қажет. Облыстық энергетика басқармасы тұрғындарды көмірмен уақытылы қамтамасыз етіп отырмыз. Жұмыс жоспарға сай жүріп жатыр, дейді. Алайда жағдай мүлде басқаша. Қала тұрғындары, мен айтайын қазір, көмірмен әбіспеншілік қойды деп айтады. Ешқандай әбіспеншілік жоқ. Менің даже өзімнің көршілерімнен 3 үй алдық. Мен өзім тасығысын алдым, тағы 2 салды. Басқа ешкім көмір алған кісі жоқ. Тұрмыз біз, ала алмаймыз. Біз әне қақпан ауыл деген бардық, мен 5-ші болып тұрмын, елемеймін бүгін. Ушығып тұрған көмір мәселесі бүгін облыстық әкімдікте талқыланды. Құзырлы мекемелердің мәліметінше, әлеуметтік нысандар қыстан қысылмай шығуы тиіс. Денсаулық сақтау мекемелеріне қажет көмірдің 72%, ал білім беру нысандарына 83% қатты отын жеткізіліп қойған көрінеді. Бірақ облыстағы басқарма мен кейбір аудан басшыларының мәліметтері бір-біріне қарама-қайшы болып шықты. Әкімнің айтуынша, Бесқарағай ауданындағы білім мекемелері 26%-ға көмірмен қамтамасыз етілген. Мен оның сөзіне сенемін. Ал энергетика басқармасы 98%-ға қамтылған, дейді. Бұл дегеніміз басқарма нақты жағдайды білмей және бізге жалған ақпарат айтып отыр. Көмір тапшы емес деп жалған ақпарат берген басқарма басшысына қатаң сөгіс жарияланды. Ал өзге мекеме жетекшілеріне жылыту маусымына дайындықты барынша ширату тапсырылды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.